келесі жекпе-жек ең жеңіл салмақта өтеді. Ladies and gentlemen, the next fight in flyweight division. Introducing, fighting out of the blue corner. He is 22 years old. His professional record, 4 wins, 5 losses. Stands 163 centimeters tall. His weight, 59 kilograms. Fighting out of Delhi, India. Please welcome Beast Арун! His opponent, fighting out of the red corner. He is 32 years old. His professional record, 5 wins, 1 loss. Stands 163 centimeters tall. His weight, 59 kilograms. Fighting out of Almaty, Kazakhstan. Ханымдар мен мырзалар, қарсы алыңыздар. Бағлан Шаханша! Рефери Тілек Баппанов. Арда жанкерлер, осылайша айқасымыз басталуға жақын. Бағлан Шаханша және Бейст Арун, үндістандық жауынгер. Да, сейчас начнется третий по значимости бой, главный карди, да, по значимости. И сейчас мы увидим возвращение Бағлана Шаханша. Иә, жанкер жұрты да сағынған болар Бағланның осындай өз фанаттар алдындағы жекпе-жегін. Бағланның көріп тұрмыз, көзінде оты жалында. Қазір жақсы бір жекпе-жек тарту етуге дайын. Дайын, начинается поединок. Бағлан Шаханша қарсыласы өзіне қарағанда бойшаң. Да, и насколько ли быстро мы увидим перевод в исполнении Бағлана Шаханши. Он славится вот этими слэмами именно из греко-римской борьбы. О, хороший лоу-кик, да, от Аруна. В ответку еще один лоу-кик от Бағлана Шаханши. Ика тарап бір-бірмен аңсуда. Еще один лоу-кик. Тогда Бағлан жауап дайын. Арун. Да, такая перестрелка на лоу-киках. Былай, дене бітімдері барлық жағынан өте бір-біріне ұқсас. Ох, и перевод от Бағлана Шаханши. Подхватил ногу и перевел. Идет за ногой. Идет за ногой Арун. Сможет ли прихватить эту ногу, да? Я қазір Арун жоғары аяқты асырды. Да, заблокировал ногу. Бағлан Шаханша қазір ерекше бір әдістің паш етуде. Қорғанысының өзі жақсы. Я бір айналды. Енді қарсыласының арқа тұсына қарай өтуге жақсы мүмкіндік. Аяғын шығарды. Да, заблокировал. И сейчас вышел. Арун қорғана жүріп, ол да оңай шағылатын жанға емес екендігін. Да, получает замечание Арун за то, что держится клеткой. Здесь пропускает колено от Бағлана Шаханши. Тамаша! Ой, какой бросок хороший, да, мы с тобой увидели. Кеудесінен асыра аты бұрды деген осы болады Бағлан Шаханша. Ох, и такой жесткий удар справа. Жойқын соққылар. Бағлан барынша қазір асығыстық танпауға тұрсуда. Әрбір қадамын, әрбір ұмтылсын өлшеп пісуде біле. Енді шынтақпен соққыларды бәлкімізге қосып көреді. Әзірге Арун аса бір... Будет ли попытка выйти на ручной треугольник? Нет, Бағлан Шаханша выходит сайт контроль, контролирует. Вставляет локоть жесткий. Үндістан жауынгер асып тасып қорқып жатыр деп айта алмайсыз. Өте сауат қорғануда. Тіземен соққы. Да, жесткое колено. Жойқын. Арун. Еще одно колено. Еще одно. Енді Арун Бағлан Шаханшаның аяғына ұмтылыс жасап көрді. Және ұмтылдырып әтсі. Нет, будет ли?
қалай сдача айқасын тез қойлады ма жоқ Арун шыдас берді да дают отдает спину да Арун сейчас и заблокировал руку Балан до конца да проводит жесткий гранд импаунд о какие жесткие вести жалапсы соқылар жақанша тарапынан Арун дегенмен де қорғануда бірлігісі жоқ. Да, Серик, но терпеливый парень из Индии, очень много сейчас уже пропустил. Осал деп айта алмайсыз мүлде. 11 жекпе-жек өткізген, тәжірибе деген бар. Және де Бағлан Жаханша үшін асығудың да қажет жоқ және жауапсыз. Хорошо, этой позиции Бағлан. Арун соққының қанша он қазір қабылдады. Арун забирает спину, полностью забрал спину, я думаю, будет сейчас растягивать. Бір минуттай уақыт бар қазір. Нет, забирает шею, будет проводить прием, левый чок. Нет. Замутил руку. И до конца раунда у нас остается 50 секунд. Сможет ли додавить? Бахлан нет. Бросил эту затею, сейчас пытается добить. Я Хазренда. Бахлан Жаханша. Ауыр соқылар. Локоть подключает Бахлан Жаханша. Еще один локоть. Хазренда толқанды. Бұл айқастың барысы Бахланның бақылауында. Соңғы қалған 25 секунд уақытта айқаста. Да, очень много пропускает Арун. Раунд соңына жетпей, аяқтай алады ма? Но терпит. И остается у нас 15 секунд до конца этого раунда. Я думаю, доживет Арун. Дегенмен үндістандық қалай болса да шыдас беретін сияқты. Тағы шынтақпен. Ауыр. Очень много урона пропустил в этом раунде Арун. Міне, маңыз бір. Но терпелка у него... Хорошее. И характер он показывает, да, терпит до конца. В сложной позиции находился. Со спины. Я Ардақ жанкерлер есеңізге саламыз. Бұл Найза 69 турнирі. Кештің ко-мейн ивентіне де біз жақындап қалдық. Дәл қазір Бағлан Жаханша мен Бист Арун арасындағы жекпе-жекті тамашалаудамыз. Бірінші раунд аяқталды. Толқанды қазақстандық жауынгердің пайдасында. Бірақ енді үндістандық файтерге лайықты бағасын беруіміз керек. Өте тегеурінді қарсылықтан туда. Әсіресе қаншама ауыр соққыларды өткізіп алса да шыдас беріп, шындығында бір шоу сыйлап жатыр деп айтсақ болады. 53 удара нанес Бағлан, да, и все-таки силовые, 2 тейкдауна. Один жесткий слэм мы увидели в исполнении Бағлана. Кеудесінен асыра қарсыласты. Өте бір тәнті ететін әдіспен партерге атырған болатын. Бисто Аруны менять срочно. Арун үшін қазір тек қана шабуылдау ғана қалады. Өйткені Бағлан Жаханша. Да, джеб исполнение Бағлана, при этом и Арун отвечает передней рукой. Видно. Жылдамдық бірінші раундтағыдай емес Арун үшін. Справа пропустил Арун. Құлаштай алға ентелей ұмтылады екен үндістандық. Құлаштай соғып. Бірақ барлығын Бағлан Жаханша көріп тұр. Тайминг өте жақсы. Да, все видит прекрасно. Уходит от ударов лишних. О, справа хороший. Полубоковой, такой полупрямой. Бағлан көбінесе осы. Бір-бір. О, справа хороший, да. Оң жақтан Бағлан. Бағлан енді екінші раундта құлатып тастауды ойлап жүрген сыңайлы. Қайткенменде, бірақ асықпайды. Күш-қуат әлі орнында. Снова забирает корпус и будет перевод. Ой, тамаша, тағылығы слоем, да? И видно, когда сбил дыхание Аруну Бағлан. Енді айқас уақытынан бұрын аяқталатын сыңайлы егер. Мынандай жауап соққыларға. Да, берілді ұстандық. Жевді соққандай көрінді, қазір жоқ. Да, как будто показалось, что издается, да? Бірақ. Арун. Но здесь уже не защищается, очень пассивная защита, я думаю, надо останавливать. Тоқтату керек сыңайлы, өйткені үндістандықта жауап жоқ. Тек қана қорғану.
Да, Баглан Жаханша, Жумзаган Соклар, Барлан Кавлдал, да. Пропускает, очень много пропускает. Шумтапен, Аслизи. Жесткий ставит. Я, Баглан Дабасын Гутер, реприге бір қарады. Нен күтіп тұрғандығын түсініксіз. Арен енді. Ох, как жестко. Спортшының денсаулығы бірінші кезекте. Өте маңызды. Қорғанып жатыр ма? Я, болды. Остановили, пассивная защита. Өте дұрыс шешім деп санаймыз. Бағлан үшін. Бағлан қарсыласы үшін де. Бұдан артық... Возвращается Бағлан Жаханша. Бұдан артық залал алып керек емес екен. Арын да оны жақсы түсіну керек. Өткен Бағлан Жаханшаның соққылар жойқын. Позиция өте қалыпты болды. Және де өзінің масаундағы 7-ші айқасында 6-шы жеңісіне қол жеткізді. Құттықтаймыз. Бүгін жекпе-жектердің барлығы басым көпшілігі, я тек қана бір айқас. Кирилл Карпекин мен Еділ Оразбектің арасында ғана айқас. Үш раундқа ұласты, қалған жекпе-жектеріміздің барлығы уақытынан бұрын бітуде. Ну да, мы и бой вечера с вами увидели, наверное, скорее всего, сегодня. Ну, помимо тех боев, которые мы еще с тобой будем комментировать и с тобой ожидать нетерпением. Но Бағлан Жаханша возвращается после крайнего поражения. Вновь на победу Сизю. И, скорее всего, сейчас мы услышим о целях Бағлана в нашей лиге. Следующего соперника, если имя он назовет, с возвращением. Ladies and gentlemen, referee Tilek Bapanov, halt is in 2 minutes 30 seconds of round number 2. Winner by TKO, fighter of the red corner, Bağlan Jahan Shah!